2006 жылдың 25 шілдесінде Қарағанды облысы әкімшілігі мен спорт департаменті Сарыарқа хоккей клубын ашу туралы шешім шығарды. Міне сонан бері команда халықаралық турнирлер мен ел чемпионаттарында ерекше көзге түсіп келеді. 2012-2013 ойын маусымында Сарыарқа клубы жалпы ресейлік біріншіліктің жоғарғы лигасында айрықша көзге түсті. Міне сол маусымда Сарыарқа 2 фарм клубы ашылды. Команда ел чемпионатында Қарағанды облысының намысын қорғады. 2013-2014 жылдары команда бүркіт атағын алды. Ал биылғы жылдан командаға қаланың мерейтойы құрметіне Теміртау хоккей клубы деген атау берілді. Команданың жетекшісі Вячеслав Вандул. Я сейчас работал 4 года в Финляндии, то есть, было желание поменять страну, то есть, опять же, потому что на одном месте сидеть все-таки. Благодаря агентам, менеджерам, опять же, спасибо директору клуба Аргин Зарулаевичу, Нигматуллину и менеджеру клуба Кириллу Петровичу Двуреческому, что поверили, дали шанс мне поработать, в принципе. В течение обстоятельств, так оказался здесь. Финляндия, Швейцария, Белоруссия, Дания, Ресей мен Германия елдерінің түрлі клубтарының ойыншысы, Латвия, Фин клубтарының жаттықтырушысы команда құрамына Қарағанды мен Теміртаудың үздік деген ойыншыларын жинаған. Олардың қатарында қақпашы Владимир Ковач, шабылдаушы ері Лаксонин, Виталий Смолянинов, Владимир Волков секілді ойыншылар да бар. Большую работу очень проделал мой помощник Михаил Владимирович Пикалов. То есть он все лето здесь собирал команду. То есть мы с ним, когда я подписал контракт, по телефону общались плотно по игрокам. В принципе, игроков я никого не знал, потому что для меня это все новое. То есть тех, кого я знал, финнов, удалось договориться привести. И когда приехали, в принципе, у нас сейчас тот состав, который был с 1 июля, что мы начали работать, и сейчас, это, в принципе, уже на процентов 60 поменялся. То есть кто-то устраивал, кто-то не устраивал, где-то мы точечно усиливали команду. То есть, опять же, были проверочные игры у нас. Кто-то выпадал из-за работы, из тяжелого графика. Поэтому сейчас, в принципе, так слепили командочку. Я думаю, на данный момент неплохую. Бас жаттықтырушының көмекшісі Михаил Пикалов Қарағандының хоккей мектебінің түлегі. Оның алғашқы жаттықтырушысы Борис Петрович Курганов болған. Екінші жаттықтырған адам Валерий Панин болды. 5 лет назад директор клуба Нигматуллин Аргин Зарулаевич предложил закончить карьеру хоккеиста. Предложил мне и посодействовал, чтобы отправил меня на учебу в высшую школу тренеров, город Санкт-Петербург, институт имени Лесговта. Закончил я обучение в высшей школе тренеров. Потом он меня направил помощником в Казахмыс, был клуб, помощником главного тренера работал. Затем назначил меня главным тренером фарм-клуба Сарыарки Беркутом. В декабре того же года так получилось, что один из помощников покинул клуб Сарыарку, и Аргин Зарулаевич меня перевел в помощники главного тренера Сарыарку. Командада құрметті атақты беру Теміртау қаласында ойын басталмас бұрын өткізілді. Білікті басшылар жетекшілік ететін команда өткен ел чемпионатын өте сәтті аяқтады. 2 кездесуде де жеңіспен аяқтады. Енді қыркүйектің 9 мен 10 күндері ел чемпионаты кубогының иегері Рудныйдың Горняк командасымен кездесу жерлестерімізге оңай түспейді. Мы с ним играли на Кубке Победы, то есть сегодня только что просматривали, то есть готовимся опять. Трудно сказать, понимаете, это прошло уже где-то месяц. И опять же, трудно сказать, у них был один состав, потом они выиграли Кубок Президента. Опять же, случайно такие турниры не выигрываются. Другой состав был, поэтому трудно сказать, но в принципе по первой игре есть какие-то у нас наработки, все, будем готовиться. То есть ребята все понимают, что 2 игры хорошие, проведенные с Кулагером, да, можно все перечеркнуть одной игрой, поэтому и мы, тренерский штаб, и игроки, всю ответственность мы понимаем. Бас жаттықтырушының айтуынша 2 кездесуде Сарыарқа негізгі командасы құрамынан әзірленген 2 ойыншы белгілі бір есептермен ойынға бара алмады. Құрамына Болат Хаматов денген бірнеше ойыннан кейін алаңға Кристапс Ниманс шығатын болады. К первым играм, в принципе, подошли в очень хорошем физическом состоянии, скажем так. Опять же, свою роль сборы сыграли предсезонные. То есть состояние было очень хорошее, но это видно, это в принципе на данный момент все сохраняется. То есть сейчас уже 3-4 игра, я так думаю, состояние на уровне. По здоровью, в общем, в принципе, радует то, что травмированных минимум. Это очень хорошо.
Ендігісі командаға жанкүйерлердің қолдауы қалды. Өйткені көп жағдайда ойыншыларға жерлес жанкүйерлердің қолдауы ауадай қажет болады. Большая просьба, так сказать, и пожелание к болельщикам, чтобы вы посещали наши матчи. Ваша поддержка очень важна нашему клубу. И мы будем показывать зрелищный, боевой хоккей, будем радовать вас победами, чтобы вы получали только позитивные эмоции после наших матчей. Так что ждем вас на трибунах. Ваша поддержка очень важна для нас.